Қайырлы күн, басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, сурда аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Шығыс Қазақстан облысы бойынша 135 үй суда тұр. Мамандардың айтуынша 104 баспана жөндеуге мүлде жарамайды. Аймақта төтенше жағдай жарияланған аудандарда қауіп әлі де сейілген жоқ. Сондықтан төтенше жағдай тәртібі сол күйінде қалып отыр. Бұл туралы облыс әкімі Даниал Ахметовтың қатысуымен өткен баспасөз мәслихатында мәлім болды. Ал Зырян аудандағы ахуал тіпті күрделі. Мұндағы су көлемі шектік нормадан бірнеше есеге артып кеткен. Тұрғындарды көшіру үшін қосымша тағы 1000 орын дайындалмақ. Төтенше жағдай болған аудандарға облыстық бюджет пен арнайы қордан 470 миллион теңге бөлініпті. Болжам бойынша келген шығын көлемі 3 миллиард теңгеден асады. Барлық жерде арнайы комиссия құрылып, шығынды есептеп жатыр. Қайырымдылық жасау үшін арнайы шоттар ашылды. Барлық төлемдер заңға сәйкес болу керек. Біз осы мәселені қазір бақылап жүрміз. Мен екі күн бұрын мына Аягөз ауданына тағы да арнайы осы облыстық комиссиямды жібердім. Неге десеңіз, сол ауданда бір сыпыра сөз шығарып жатыр. Сол мәселені шешу үшін қазір менің орынбасарым Мырза Серік Ақтанов сол ауданда жұмыс істеп жүр. Қарабатанда өртенген жатақхана жандағы барлық баспаналар тұруға жарамсыз деп танылып, жұмысшылар үйлеріне қайтарылды. Мұны бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Нұржан Әлтаев мәлімдеді. Оның айтуынша, от шалған жатақханадан бөлек құрылыс жұмыстары жүріп жатқан нысандардағы барлық үйлерде де қауіпсіздік ережелері сақталмаған. Сол себепті құрылысшылар уақытша қайтарылып, станция жұмысы тоқтатылған. Айта кетейік, Атырау қаласының маңындағы Қарабатан ауылында 2 наурыз күні жатақхана өртенген болатын. Онда газ турбина электростанциясының құрылысын жүргізген жұмысшылар тұрып жатқан. Тілсіз жау 500 шаршы метр жерді шарпып, салдарынан 7 адам қаза тапты. Понятно, что вот это вот возгорание, пожар. Комиссия мүшелерінің шешімі бойынша өрт жұмыс берушінің жауапсыздығынан болған. Жатақханадағы әр бөлмеде жылытатын құрылғының болуына байланысты электр жүйесінен ақау шыққан. Жұмысшылар қазіргі уақытта үйлеріне қайтарылды. Құрылыс қожайыны жаңа ғимарат салмайынша жұмыс барысы әзірге тоқтап тұрады. Алматы қаласының соты салық органы хабарламасының күшін жойып, белгілі букмекерлік кеңсені ойын үшін төленетін 1,8 миллиард теңге көлеміндегі салықтан босатқан. Бұл ақпаратты бас прокуратураның ресми өкілі мәлімдеді. Осы орайда еліміздің бас прокуроры наразылық енгізді. Жоғарғы сот уәжбен келіспей, жергілікті сот актілерінің күшін жойды. Сондай-ақ букмекерлік кеңсенің өтінішін қанағаттандырмады. Аталған букмекерлік кеңсе сол күні 1,8 миллиард теңге көлеміндегі салықты төледі. Сонымен қатар жоғарғы сот бас прокурордың басқа да істер бойынша наразылығы негізінде 800 миллион теңге қосымша салық салуды заңды деп таныды. Өйткені салық төлеушілер тауарды белгілі бір тұлғалардан алғанын дәлелдей алмады. Көкшетауда ұрлық қарлық тыйылмай тұр. Былтыр 654 осында директор келсе, жыл басынан бері тағы 600-ден астам адам жеке мүлігінің қолды болғаны жөнінде ішкі істер бөлімшелеріне арызданған. Дегенмен полицейлер биылғы тіркелген ұрлық деректерінің 80% ашылды дейді. Мәселен, осыдан бірнеше күн бұрын облыс орталығындағы жеке мекеменің 3 миллион теңгесін жымқырып кеткен баугеспелер бір тәуліктің ішінде қолға түскен. Ресми мәліметке сүйенсек, күдіктілер түн ішінде кеңсеге кіріп, ақша салынған сейфті бұзып, қомақты қаржы қалтаға басып тайып тұрған. Бұл істі әшкерелеуге көшедегі бейнебақылау камералары сеп болыпты. Айта кетейік, қазір қалада осындай 134 камера бар. Ал ақша ұрлап ұсталғандардың үшеуі де жапшаш жігіттер. Олар Зеренді ауданының тұрғындары екен. Олардың біреуі кәмелетке толмаған жеткенше. Күдіктілер қазір уақытша ұстау изоляторында отыр. Тергеу амалдары жалғасуда. Ал ұрланған ақшаның біраз бөлігін күдіктілер жұмсап жіберіпті. Жахан жаңалықтары. Мәскеуде тағы да сауда орталығы отқа оранып, халық дүрлікті. Бұл жолы өрт шаһардың шығысындағы Персей для детей сауда орталығында тұтанып, ғимараттағы адамдар шұғыл эвакуацияланды. Жалыннан бір адам қаза тапты, тағы зардап шеккендер де бар. Қазір оқиға орнында өрт сөндірушілер жұмыс істеп жатыр. Және жаңа ғана белгілі болғандай, кешендегі тілсіз жау жартылай ауыздықталды. Ал ресми деректерге қарағанда 2009 жылы салынып, қолданысқа берілген бұл сауда орталығында негізінен балаларға арналған тауарлар сатылып келген. Сонымен қатар көпқабатты ғимараттың бірінде бүлдіршіндерге арналған ойын-сауық орталығы болған.
Филиппиннің Моравия қаласында тіршілік қайта жандана бастады. Өйткені бұған дейін қарулы қақтығыстан қажыған жұрт шаһарды тастап бас сауғалап кеткен болатын. Енді 7000-дай адам туған өлкесіне оралды. Дегенмен үйінде ұзақ бола алмайды. Керек жарағын алып қаладан шығуы тиіс. Өйткені жарылмай қалған бомбалар бар. Айта кетейік, үкімет әскері аймақта әрекет ететін Абу Саяф және Маута радикалды топтарына қарсы операцияны өткен жылдың мамырында бастап қазан айында аяқтады. Дегенмен тұрғындарды үйіне келуіне енді ғана рұқсат ете бастаған. Айтар сөзім жоқ, барымыздан айрылдық. Жиһаз, ыдыс-аяқ түкке жарамай қалды. Ештеңені аямаған. Бұл жерлер әлі де болса қауіпті. Қалай дегенмен қақтығыс жүрді. Жарылмай қалған бомбалар болуы мүмкін. Тұрғындарға үйіне келіп, керек жарағын алып кетуіне ғана рұқсат еттік. Содырлар Моравия қаласын өткен жылдың 23 мамырында басып алды. Лешала ел президенті Родриге Дутерте шаһарда әскери жағдай жариялап, лаңкестерге қарсы операция жүргізді. 5 айға созылған қарулы қақтығыс барысында 800 содыр жер жастандырылды, 11-ін тұтқынға алды. Билік әскері де 165 сарбазынан айырылды. Қақтығыс кезінде 900-ден астам бейбіт тұрғын оққа ұшып көз жұмған. Бразилияның еңірі екі қаласы Сан-Паулу мен Рио-де-Жанейро тұрғындары жаппай ереуілге шықты. Олар елдің бұрынғы президенті Лула да Сильваның түрмеге жабуын талап етіп отырым. Өйткені жоғарғы сот алдағы күндері экс-президентке қатысты істі қайта қарамақ. Онда Лула да Сильваның жазасын қалай өтейтіні туралы шешім шығарылады. Айта кетейік, Лула да Сильва Бразилияны 2003-2011 жылдары басқарды. 2017 жылы жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен басы дауға қалып кінәлі деп табылды. Алайда қорғаушылары жоғарғы сотқа шағым түсірген. Жалпы бұған дейін ол елде биыл өтетін президент сайлауына қатысуды жоспарлап отырған мәлімдеген еді. Әділдік үшін ақырына дейін күресеміз. Зорлық-зомбылық жасаған адамдарға қатысты жазаның жеңілдігі бізді мезі қылды. Мемлекет басшылығын өзгерту керек. Лула да Силва түрмеде отыруы керек. Заңды бұзып, жалғанды жалпағынан басып жүргендерге тыйым салынғанын қалаймыз. Елдегі әрбір жемқор тиісті жазасын алуы керек. Ал ағы қожайыны Дональд Трамп болса, Мексика билігінен Орталық Америкадан ақышқа ағылған босқындарды тоқтатуды талап етті. Егер ресми Мексика осы бағытта нақты шаралар қабылдамаса, Құрама Штаттар Солтүстік Американың еркін сауда келісімінен шығатынын айтып сес көрсетті. Сондай ақ Мексика мен шекаралас аумаққа әскер жіберіп, қорғанысты күшейтуі мүмкін екенін де ескертті. Бұл мәселе бойынша Дональд Трамп Пентагон басшысымен кеңескен. Ал Мексиканың сыртқы істер министрлігі Вашингтоннан шекараға әскер жіберу туралы мәлімдемені толық түсіндіріп беруді талап етті. Айтуынша, үкіметтің босқындар мәселесіне қатысты ұстанымы бар, сондықтан сыртқы күштер қорқытып ықпал ете алмайды. Айта кетейік, ақш, Мексика және Канада елдері солтүстік америкалық еркін сауда келісіміне өзгеріс енгізу мәселесінде ортақ мәмілеге келе алмай жүргендеріне бір жылдай болды. Президент Трамптың мәлімдемесіне бола босқын атаулыдан теріс айналмаймыз ғой. Осындай сөздер халық арасындағы нәсілшілдікті арттырып, жағдайды ушықтыруы мүмкін. Бұл Орталық Америка мен Мексика азаматтарын шеттету болып саналады. Мақсатым ақышқа жету. Жолымды жалғастыра беруге құқығым бар деп ойлаймын. Өзім үшін, балаларым үшін жарқын өмір іздеп келемін. Гондурастағы жағдайымыз ауыр. Кеске сала кетейік, бұған дейін Орталық Америка елдерінен шыққан мыңдаған адам Мексика арқылы ақышқа келе жатыр деген ақпарат тарады. Олардың басым көпшілігі Гондурас азаматтары екен. Мексика ішкі істер министрлігінің мәліметтеріне қарағанда босқындардың 400-дейі отанына қайтарылған. Венесуэла билігі Ресейден алатын автокөлік бөлшектері үшін ұлттық криптовалютасы петромен есеп айырыспақ. Бұл туралы елдің сыртқы сауда істері жөніндегі министр мәлімдеді. Айтуынша, есеп айырысудың бұл түрі екі елдің Каракаста өткен үкіметаралық комиссиясының отырысында КамАЗ компаниясымен келісілген. Енді алдағы уақытта жүк көліктерін Латын Америкасында құрастыру мәселесі талқыланып жатыр. Айта кетейік, Венесуэла билігі электронды төл ақшасын ақпан айында айналымға салды. Осылайша мемлекеттік криптовалюта шығарған алғашқы елге айналды. Сол кездің өзінде ел президенті Николас Мадуро алдын ала сатылым құны 735 миллион долларға жеткенін мәлімдеген еді.
Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры шағын несиеге шамамен 27 миллиард теңге бөледі. Былтыр қор бұл мақсатқа 19 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсаған болатын. Енді елбасының шағын несиені артыруға бағытталған бастамасынан кейін бөлінетін қаржының көлемі ұлғайды. Жылдық үстемақысы 6% болатын жеңілдетілген несие өз ісін енді бастаймын деп отырған кәсіпкерлерге де беріледі. Несиенің шекті мөлшері биыл 19 миллион теңгеден асады. Осындай қолдаудың арқасында былтыр 2300-ден астам жаңа жұмыс орны құрылған болатын. Жеңілдетілген несиелер 5 жылға дейінгі мерзімге, мал шаруашылығы саласында 7 жылға дейін, жылдық пайызы 6% берілетін болады. Несиенің мөлшері 8000 айлық есептік көрсеткішке дейін. Шетелдік инвесторларға берілетін бизнес визаны алып тастау қажет. Қазақ инвест компаниясының өкілдері заңға осында өзгеріс енгізуді жоспарлап отыр. Егер инвестор Қазақстанға келмей-ақ ел экономикасына қаржы құятын болса, онда оған бизнес виза жасаудың қажеті жоқ деп есептейді компанияның басқарушы директоры Әсел Сүгірбаева. Қазақ инвест шетелдік кәсіпкерлерді қорғау саласындағы жұмысты одан әрі жетілдіруді көздеп отыр. Көбіне инвесторлар соттың әлсіздігі, салық төлеу мәселесі, экологиялық және көші-қон туралы заңнама қатысты шағымданады екен. Қазір Қазақ инвест компаниясының басты мақсаты экономикаға донор тартып қана қоймай, олардың елде қалуына мүмкіндік беру. У нас ежегодно, допустим, к инвестиционному омбудсмену обращаются. Жыл сайын инвестициялық омбудсменге 60-90 кәсіпкер келіп, өз ұсыныстарын айтады. Біз олардың бәрін мемлекеттік органдармен бірлесіп қарастырамыз. Инвесторлар үшін бұл өте маңызды. Мәселелердің бірде-бірін шет қалдырмауға тырысамыз. Енді әрі қарай осы жұмысты жалғастырамыз. Жалпы қуаты 1 гигаватты құрайтын баламалы қуат көздерін өндіруге бағытталған отандық жобалар биыл 23 мамырда халықаралық бәссауда арқылы саудаланбақ. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде энергетика министрлігінің орынбасары Бақытжан Жақсалиев хабарлады. Сонымен қатар жасыл экономикаға өту тұжырымдамасына сәйкес жыл соңына дейін елімізде 5 нысан пайдалануға беріледі. Оның үшеуі гидро, қалған екеуі күн және жел электростанциялары. Жалпы 2020 жылға қарай жаңартылатын қуат көздерінің отандық нарықтағы үлесін 3%-ға жеткізу көзделіп отыр. Сондай-ақ республика аумағындағы полигондардың санитарлық жағдайы қатаң бақылауға алынып, 2030 жылға қарай халықаралық экологиялық талаптарға сәйкестендірілмек. Развитые страны, они шли к этому 60-50 лет. Дамыған елдерде қоқыс қайта өңделеді, немесе баламалы қуат көзі ретінде өртеледі. Қазақстанда осы бағытты ұстанды. Алайда бүгінгі жағдайда қалдықты полигонға жеткізіп, топырақ астына көме салу қоқысты қайта өңдегеннен арзанға шығып тұр. Сондықтан келесі жылдан бастап пластик, полиэтилен сынды материалдар мен қалың қатырма қағаздарды жер астына көмуге заң жүзінде тыйым салынады. Алдағы уақытта сұйық және қатты қалдықтарға арналған қос контейнерлер пайда болмақ. Оралда техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының студенттер арасында WorldSkills Орал өңірлік чемпионат өтіп жатыр. Байқау барысында болашақ маман иелерінің өздері меңгеріп жатқан кәсіп түрлерін қаншалықты меңгергені сарапқа түседі. Айта кету керек, WorldSkills International халықаралық қауымдастығы дүниежүзі бойынша жұмысшы және техникалық кәсіптерді дәріптеу мақсатында құрылған. Құрамына 77 мемлекет кіретін қауымдастыққа Қазақстан 2014 жылдан бері мүше. Айлита Аманқосова бұл сайысқа Орал сервис және жаңа технологиялар колледжінен келіпті. Келешекте өз кәсібін ашуды армандайды. Ол үшін колледж қабырғасында жүрген кезден ақ болашақ мамандығының қырсырын толық меңгеруін керек. Сондықтан осы секілді байқаулардың бізге берері мол дейді жас маман. Бүгінгі жарыста 05 мамандығыммен қатысып отырмын. Қазір мен дайындап отырған булочка дайындап отырмын әртүрлі начинкалармен. Мен қазір начинка, үш түрлі начинкамен дайындаймын. Бөріп, мес, груша, сосын тыквамен дайындаймын. Осы жарысқа қатысып, әртүрлі жарыс жақсы жұмыс іздеймін, табам деп үміттенемін. Көп тәжірибе жинаймын. Сарапшы ретінде айтатын болсам, конкурсқа келген оқушылардың, қатысушылардың деңгейі өте жоғары деп айта аламын. Жасаған жұмыстары жаңа талапқа сай келеді. Жиған тәжірибелері оқушылардың, қатысушылардың болашақта өздерінің жаңа еңбек
жолында, еңбек нарығында өздерінің орындарын табалады деген сенімдемін. World Skills Орал чемпионаты өңірде 3 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Жергілікті колледж студенттерінің жетістіктері де баршылық. Мәселен, 2016 жылы Астана қаласында өткен ұлттық чемпионатта оралдықтар дәнекерлеу ісі, мектепке дейінгі тәрбие аталымдары бойынша жүлделі орындар еншілепті. Ал биылғы байқауға қатысып жатқан 102 үміткердің жұмысын еліміздің әр өңірінен келген 42 сарапшы бағалайды. Чемпионаттың қорытындысы бойынша жеңімпаздарымыз республикада жақсы нәтижеге қол жеткізеді деген ойдамыз. Себебі біз өткен 2 жыл қатысқанда облыс студенттері чемпионатта республикалық жүлдегерлер қатарынан орын алды. Сондықтан да біз алдыда өз студенттеріміздің қазіргі уақыт талабына сай келеді деген сенімдеміз. World Skills Қазақстан чемпионатының мақсаты жұмысшы және техникалық мамандықтардың мәртебесін арттыру, кәсіптік техникалық білім беру саласын дамыту арқылы еңбек нарығында бәсекеге қабілетті мамандар даярлау болып табылады. Биылғы өңірлік чемпионаттың ерекшелігі болашақ кәсіби иелерінің біліктілігі 14 құзыреттілік бойынша анықталмақ. Биыл олардың қатарына графикалық дизайн және токерлық жұмыстарды цифрлік бағдарламамен басқару секілді жаңа мамандықтар еніп отыр. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал, Хабар 24. Қазақстанның 100 жаңа есіміне енген маңғыстаулық Владислав Трифонов отандастарына үлгі боларлық азамат. 15 жасында көру қабілетінен айырылған ол қиындыққа мойымай бір емес үш бірдей мамандықты меңгерді. Бойындағы жігер мен қайсарлық оны алға жетелеп Маңғыстау облысы әкімінің кеңесшісі лауазымына дейін өсті. Қазір Владислав Трифонов мүмкіндігі шектеулі жандардың өмір сапасын арттыруға барынша үлес қосып жүр. Владислав Трифонов бала күнде ұшқыш болуды армандады. Алайда қатал тағдыр оны сынға алып, 15 жасында көзінің көруі күрт нашарлап, қос жанары көрмей қалады. Қиындыққа тап болып, бірінші топтағы мүгедек атанған бозбала тағдырдың жазуына еш мойымады. Техникалық училищеге оқуға түсіп, темір ұстасы мамандығын меңгереді. Бастапқыда көзім көрмегендіктен дұрыс ақпарат ала алмай 2-3-ке оқып жүрдім. Кейіннен көзім көрмесе де естіп, ұстап сезетін қолым мен құлағым бар емес пе деп, естігенімді жаттап жадымда сақтайтын болдым. Алайда денсаулығыма байланысты мамандығым бойынша жұмыс істей алмадым. Содан медицина колледжіне түсіп фельдшер атандым. Оқу орнын үздік аяқтадым. Владислав Трифонов 23 жыл бойы мануалды терапия маманы болып еңбек етті. 2006 жылы өз сияқты мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдау үшін қоғамдық қор құрады. Көптеген жобаны жүзеге асырып, жүздеген жанға қол ұшын береді. Ол араға жылдар салып, азаматтардың құқығын қорғау мақсатында үшінші заңгер мамандығын меңгереді. Ал 25 жасында ұлттық медиаторлар палатасы мен республикалық тынушылар лигасының аймақтық өкілдігін басқарды. Адамның мүмкіндігі шексіз екендігін дәлелдеген ол 4 жылдан бері облыс әкімінің кеңесшісі қызметін атқарып жүр. Владислав өзінің бала кезінде қиындықтарына қарамай, оны жеңуге, әкешесіне қиындық келтірмеуге, білім алуға, ол өндірістік жағынан білімі бар, дәрігерлік жағынан білімі бар, юрист жағынан оқып, одан кейін медиация жағынан оқып, соның бәрін осы жұмыстарында қазір пайдаланып жүр. Ол өзінің тобында алда, ең алдында жүреді. Ол кісілердің бәрін қасындағы ұйымдастыру шеберлігі оның үлкен терең. Қайсар жанның күш жігеріне сүйсінбеу мүмкін емес. Ол алдына биік мақсаттар қойып отыр. Соның бірі аймақта мүгедек балаларды оңалту орталығын ашу. Қазір озық үлгідегі орталықтың жобасын әзірлеп жатыр. Көзім көрмегенімен аяқ қолым бар, басқа мүшелерім сау. Сондықтан әлде бар мүмкіндігімді пайдалануым керек. Болашақта мүгедектердің құқығын қорғайтын әлемдік деңгейдегі сарапшы болғым келеді. Халықаралық ұйымдардағы комиссия отырысына қатысып, осы саладағы түйткілді мәселелердің шешілуіне салыссам деймін. Қазір бірқатар жоба дайындап жатырмын. Владислав Трифонов білікті кеңесші ғана емес, отбасының тірегі, екі баланың әкесі. Ұлы мен қыз әкелерінің 18 миллион қазақстандықтың ішінен дараланып, еліміздің өркендеуіне үлес қосқан 100 жаңа есім қатарына енгенін мақтан тұтады. Мақсатына жету үшін қиындыққа қарсы тұрып еңбектенген азаматтың өмір жолы көп күлгі. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Спорт әлеміндегі соңғы жаңалықтармен әріптесім Аслан Қаженов таныстыратын болады. Аслан, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Марал. Рахмет, армысыз көрермендер.
Көпшілік асыға күтіп жүрген Головкин мен Альварес арасындағы екінші кездесу болмайды. Оған мексикалық боксшының соңғы мәлімдемесі дәлел. Яғни ол арнайы баспасөз мәслихатын өткізіп, жекпе-жектен ресми түрде бас тартты. Бәріне себеп бірер ай бұрынғы қаннан табылған допинг, яғни соңғы сынамалар Сауль Альварестің тыйым салынған препарат қолданғанын көрсетті. Осыған орай ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде алып қашпа әңгіме көбейді. Тіпті бірер күн бұрын бүкіләлемдік бокс кеңесінің басшысы Маурисио Сулейман Головкин мен Альварес арасындағы кездесу болмайды деп кесіп айтқан еді. Бірақ көпшілік оның ішінде Головкин тарапы жоспар өзгермейді деген үмітте болды. Негізі даулы мәселеге қатысты соңғы нүкте 18 сәуірде қойылуы керек еді. Өйткені осы күні Невада штатының атлетикалық комиссиясы допинг сынамаларға қатысты соңғы шешімін жариялайды. Айта кетейік, Геннадий Головкин мен Сауль Альварес 5 мамырда Лас-Вегас қаласындағы Тимобайл аренада жолығамыз деп келіскен болатын. Бокс кешінің билеттері бір ай бұрын сатылымға шығып кетті. Тура 2 күннен кейін теннис жанкүйерлері тағатсыздана күтіп жүрген Дэвис Кубогының ширек финалдық кездесулері басталады. Осыған орай Қазақстан құрамасы Хорватияның Вараждин қаласына барып, соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Жерлестерімізді бастап барған Диас Досқараев бүгін тілшілердің басын қосып баспасөз мәслихатын өткізді. Жиында ұлттық құраманың дайындығы сөз болды. Ал алаң иелерінің капитаны алдағы ойындарға ең үздік теннисшілерді қойып отырғанын, сәйкесінше тек қана жеңіске үміт артатындарын айтты. Дэвис Кубогының жеребе тарту рәсімі ертең, яғни 5 сәуірде өтеді. Одан кейін негізгі ойындар басталады. Қажетті уақытымыз алдық. Біз ойыншыларымыз Индианаполиспен Майамиде жақсы нәтиже көрсетті. Ұзақ ойнамады. Сондықтан уақыт болды. Венаға келіп, сол төсеніште кішкене дайындалып, бұл төсеніш жаман емес деп ойлаймын. Біз бұл кездесуде фаворитпіз, сондықтан жеңіс біздің жақта болады деп ойлаймын. Ол үшін жігіттер бар күштерін салып, қателік жібермеуге тырысуы керек. Жартылай финалдың жолдамасын алғымыз келеді. Спортшылардың ынталандырудың жаңа тетіктері, жаттықтырушылардың әлеуметтік жағдайы және бұқаралық спортты дамытудағы кедергілер. Бұл мәселелер Астанада депутаттар мен олимпиадалық даярлау орталығы мамандарының кездесуінде талқыланды. Үнемі спорттық шаралардың ортасынан табылып, салауатты өмір салтын насихаттап жүретін мәжіліс депутаты Абай Тасболатов балалар мен жасөспірімдер спортына баса мән беру керектігін айтты. Ал оның әріптестері спорт саласындағы мамандардың әлеуметтік мәселелерін сөз етті. Әсіресе көпшілігін баспана жағы алаңдатады. Осыған орай жаңадан енгізгелі жатқан 7-20-25 бағдарламасы төңірегінде сұрақтар көп қойылды. Кездесу барысында елбасының 5 бастамасында айтылған басқа да тақырыптар кеңінен талқыланды. Но патриоттық сезім, оның бағыттары көп, отан сүю. Соның бірі салауатты өмір салты. Соған біз қуанамыз. Енді өзімді спортқа жақын болғанда білесіздер. Қай салада болса да, сол енді біз массовый спорт дейміз ғой. Сол керегі ең басы. А оның ішінен үлкен спортқа келетіндері де болады. Футболдан Чемпиондар Лигасының биылғы жеңімпазы анықталар уақыт жақындап қалды. Бүгін түнде ширек финалдық кездесулер өткен болатын. Испаниялық Севилья өз алаңында германиялық Баварияны қабылдап, 1-2 есебімен есе жіберді. Ал италиялық Ювентус өз алаңында Реал Мадридтен жеңілді. Әсіресе соңғысын футбол жанкүйерлері асыға күткен болатын. Матчтың 3-ші минутында Криштиану Роналду гол соқты. Португалиялық ойыншы 2-ші таймда есепті еселей түсті және соңғы минуттарда тағы бір гол салуға көмектесті. Пасын ұтымды пайдаланған Марсело қорытынды нәтижені 3-0-ге жеткізді. Қарымта матчтар 12-ші сәуірде өтеді. Ал ширек финалдағы қалған 4 команда, яғни Ливерпуль мен Манчестер Сити және Барселона мен Рома бүгін өзара мықтыны анықтайды. И possiamo dire che è uno delle più belle gol che мұндай ойын күнде бола бермейді ғой. Туринде Ювентусты ұту. Бұл керемет жетістік. Шәкірттеріме ризамын. Бәрі де жақсы ойнады. Бүгінгі бар спорт ақпараттары осындай. Келесі кездескенше сау болыңыз.